Жаңа форматқа сай халыққа қызмет көрсету бөлімдерінде тек онлайн түрде рәсімделген қағаз түрінде берілетін құжаттарды мемлекеттік қызметтің нәтижелерін алуға болады. Ал оларды алу үшін де алдын ала брондау қажет. Жазылмасаңыз қызмет те көрсетілмейді. Чтобы получить государственную услугу на қызметті электронды түрде алу үшін кезекті ЕГОВ электронды үкімет порталы арқылы брондау керек. Немесе 14-14 кол орталығына хабарласу қажет. Ал электронды қызмет түрін тұрғындар өз бетімен ала алады. Бүгінде электрондық сандық қолтаңбаны ЕГОВ арқылы алуға болады. Бұл қолтаңба сізге барлық мемлекеттік қызмет түрін алуға мүмкіндік береді. Сонымен бірге электронды қызмет алу үшін түрлі қызметтік қосымшалар да бар. Электронды қызмет түрін алмайтындар қатарында зейнеткерлер, көппалалы отбасылар және мүмкіндігі шектеулі жандар бар. Олар үшін фронт кеңселерде арнайы терезе жұмыс істейді. Десе де осы санаттағыларда халыққа қызмет көрсету орталығына келу үшін алдын ала тіркелулері қажет. Мұндай өзгерістердің аудан орталықтары мен ауылды елді мекендерге қатысы жоқ. Ол өңірлерде мемлекеттік қызмет бұрынғы форматта көрсетіледі. Айгүл Мырзағалиқызы, Нұрсұлтан Ибраев, Бауыржан Смағұлов, Көкше, ақпарат.